Сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Зоя, және де бүгінгі видеода менде влог болады. Бүгінгі видеода біз Новый годты қалай қарсы алдық, барлығын видеоға түсіретін боламын. Ендеше көп созбай видеоны бастаймыз. Вот біз қазір елканы құрастырамыз. Потом, может, мына жерге құрастырамыз или арғы комнатаға, көреміз. Біз қазір Менімен бірге болыңыздар. Елканы қайсысын тартыламыз. Болма. Кейін де саған. Қаш, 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 қаш. На камера да, мама, менікі. Давайте. Шулашка. Добынсун. Ой, Давай. Иә, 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 голос сондай. Қолың жетпейді мына жаққа. Астындағы қатты керек емес шығар. Вот біз елканы құрдық әдемілеп осылай. Енді потом жағамыз. Вот жанған кезде осындай болады. Вот. Көрінген. Вау, красота! Біз жасадық. Сағаш. Енді осылай тұрады. Мүмкін, орын ауыстырамыз. Қазір біз түнде отырып «Донор» фильмін қарайын деп жатырмыз. Түнгі сағат 8-де де. Вот. Жартысы все еще, жартысы. Тағы да осындай жатса. Иә. Барлығын аттарын жазып қойдық. Жүзген Сара. Тын-тын-тын-тын-тын. И вот астында тоже бар. Бүгін уже 31-і, достар. Қазір біз шай ішіп аламыз, сосын салаттарды жасап кірісеміз. Короче, біз бүгін бүкіл семья болып, әрқайсы семья өздеріне футболка заказ берген болатын. Біз семьямызбен осындай футболка заказ бердік. Қараңдар. Бірдей суретпен, короче, барлығымызда. Қазір сағат 4 болды. Біз бір екі салаттарды жасап қойдық, ал жартысын енді қазір жасап жатырмыз. Бір көрсетіп жіберемін да, біз фунчозаға дайындап қойдық, қазір барлығын қуырамыз. Ал мына жерде бізде торт, рулет. Мында біз стакандарды қойып бастадық. Қазір салфеткаларды әдемілеп қоямыз. Вот қараңдар, қандай жасап жатырмын. Типа қызыл и жасыл күшті. Бағанағыдай күшті болмады. Мынау күшті болды, бірақ слишком қиын екен. Біз қазір дастарханды уже дайындап бітейін деп қалдық. Бес түрлі салат дайындадық. Мынау жартысы әлі жасалып жатыр. Курица, селедка под шубой, потом подсолнух. Мынау ананас пен фруктовый салат шықты. Ал мынау апельсин мен фруктовый салат. А мынау оливье. Қазір осындай стол дайын болды. Девак. Қараңдар. Вау. Қазір мен шашымды бюролап жатырмын. И вот қазір сағат 9:30 болып жатыр. 9:15 па, сондай. И вот шашымды бюролап дайындаламын. Еще мынандай футболка киіп алдық. Мен бүкіл семьямызбен. И басқа семьялар тоже өздерінің семейный футболкаларымен. Әдемі болып алдық. Сағат 9:30 болды. Вай! Есімің Балнадиша емес, Балқия. Қолдаша билейікші, кел бір балқия. Тоқта. Жаз молодая. Вот, мында қаз келді. Кеп қой, қойма, қойсын. Медина, маған қара. Вот, біз далаға шықтық. Сағат қазір қанша болды? 12:00. Вау! Мынандай сол. Зоя, Зоя, Баян тәте. Саян, тұр, тақпақ айтамыз қазір. Подарктар тайный Сантаға. Бәріміз күтіп жатырмыз. Қарным. Сайын Папа. Детский вариант. Телефон. Вау! Зоя. Ана. Құлақ, құлақ, Сара, құлақ, құлақ. Қайсысын алдың ба? Ойлап таптың? Мәссаған! Кішкене енді атқа. Өзі қандай креативный семьясында. Атапа атқа мінгізген, КВНде бірге жүріп, Жандоспен жалпы екінші класстан бері біргеміз. Жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Осы өсіп жатқан кішкентай балапандарыңыз аман болсын. Вот, бітті Новый год. Сағат бізде қанша болды? Сағат бізде 3 болды, 3:30 болды. И вот, қонақтар кетті. Жинастырып жатырмыз. Все. Достар, всех с Новым годом! Сендерге бақыт, табыс тілеймін. И вот, 2023-те орындалмаған тілектер 2024-те орындалсын. Все, всем пока. Пока.